Жаңалықтар легін жалғастырамыз. Жайық өзенінің теңізге құяр сағасында Ақжайық резерваты орналасқан. Бұл ерекше қорғалатын нысан 111500 гектар жерді алып жатыр. Мұнда жануарлар мен балықтардың, өсімдіктер мен құстардың ерекше сирек кездесетін түрлері қорғалады. Мемлекеттің ЮНЕСКО-ның сондай-ақ Бон және Рамсар конвенциясын қорғауындағы нысанның бүгінгі тыныс-тіршілігімен тілшіміз танысып келді. Бұл жер қызыл кітапқа енген аңдар мен құстардың, балықтар мен өсімдіктердің жұмақ мекені. Сырт көзге құстар бағытсыз ұшып келіп кетіп жататындай көрінгенмен, ғылыми зерттеу бойынша қанаттылардың белгіленген ұшу бағдары бар екен. Яғни Шығыс Сібір Азиядан шыққан құстар Африкаға дейін шеңбер жасап көк жолымен қалықтайды. Осы аралықта табиғи қорғалатын аймаққа да аялдайды. На территории государственного природного резервата зарегистрирован 292 вида птиц. Республикалық табиғи резерваттың аумағында 292 құстың түрі тіркелген. Оның ішіндегі 36 түрі Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енген. Мұнда биыл жыл құсы боп саналған бұйра бір қазан, бірен сарын болса да қызыл тырналар, үлкен су құзғыны, ақ құйрықты бүркіт, шағала, ақ тырна, шүрегей, үйрек, аққу, қаз сияқты құстар бар. Дәл қазіргі уақыт резерваттағы ұя салу кезеңі. Бұл құстар циклындегі маңызды кезең боп саналады. Ал мұндай сулы батпақты жер оларға қауіпсіз пана болатын ұя салуға ыңғайлы таптырмайтын орын. Ғылыми мониторинг бөлімінде ай сайын санақ жұмысы жүргізіледі. Құстарды санап, олардың жай күйін бақылаймыз, есеп жазамыз. Ақжайық мемлекеттік резерваты әлемдік құстар миграциясының жолында орналасқан. Көктемгі күзгі әлемдік құстардың ұшу кезеңінде бұл жерде қанаттылардың аялдап тынығуына, тамақтануына мүмкіндік жасалған. Күзет бөлімі бұлардың қауіпсіздігін күні бойы күзетіп отырады. Бұл аймақта аңшылыққа, құсатуға тыйым салынған. Құстардың кезгелген жерге ұя салмайтыны белгілі. Сулы, нулы жер жан жануарлардың тіршілік етуіне ден қайлы. Әдеттегі уақытта қамыс арасындағы қабандардың жоны жалт етіп көзге түсіп отырады екен. Жалпы сүт қоректілердің 48 түрі бар мұнда. Олардың үшеуі қызыл кітапқа енген. Мамандардың айтуынша резерват өсімдіктер әлеміне де бай. Жайық Каспий аумағында балықтың 32 түрі бар екен. Оның ішінде де сирек кездесетін ерекше қорғауға алынған бар. Десе де бұрын тайдай тулап, секіріп жататын балықтың қарасы азайған. Бұл ағыстың төмендеп, судың тартылуымен де байланысты болуы мүмкін. Жеңсік ас көзді қызықтырған мен қорғалатын аймақта балыққа аусалуға рұқсат жоқ. Алайда табиғат аясындағы демалыс түрі ретінде шекті мөлшерде қармақ салуға мүмкіндік бар көрінеді. Вообще да, рыболовство запрещено. Бұл жерде балық аулауға болмайды. Дегенмен рұқсат етілген белгіленген мөлшерде белгіленген жерде ғана қармақ салуға болады. Мұнымен күзет бөлімі айналысады. Жақын арада балық аулауға қатысты лимиттің шығуын күтіп отырмыз. Демек, әуесқой балық аулауға таяуда тағы мүмкіндік тумақ. Бұл арнайы каналдарда жүзеге асырылмақ. Мұнда ақсерке мен сазан, тағы басқа балықтар болғанымен қызыл балықтың көзі азайған. Бұрын теңіздің тамағынан бекірелер көп өтетін. Қазір каналдың жағдайы бұрынғыдай емес. Бұл соған байланысты да болуы мүмкін. Резерватта табиғат қорғалып қана қоймай, оны тұрғындар мен қала қонақтарының тамашалауына мүмкіндік беріледі. Мұнда экологиялық маршруттар бар. Оның жартысы құрлықта, жартысы су көлігімен ұйымдастырылады. Жылдан жылға келуші туристердің саны артуда. Енді әрине ол бірден көп деген туристер келді деп айта алмаймын. Басында кішкене жаңағы инфрақұрылымның жетіспеуі, туристерге келген жағдайдың жасалмауы, жетіспеушіліктері, қаражат көзінің аздығынан басында кішкене аздау болып келген қонақтарымыз. Ал қазіргі таңда жылдан жылға артуда. Енді былтырғы жылымен, енді биылғы салыстырғанда басқа жылдар, былтырғы жылы кішкене 20-шы жылы кішкене ауырлау жыл болды. Жаңағы елдегі ахуалға байланысты, сосын жаңағы рұқсат етілмей, халықтың жиналуына жаңағы жұмыс кішкене туризм жағынан тоқтатылды. Ал одан кейін енді биылғы жылы санитарлық жағдайды сақтай отырып, осы бір топқа 5 адамның араларын ашып, отырғызып жаңағы санитарлық сақтап. Жергілікті жерде осындай көздің мөлдіріндей тұнық орнының барын біреу білсе, біреу білмейді. Ал келіп көргендер таң тамаша болып жатады. Солардың бірі қала қонағы Самзат Бақтыбаева. Я приехала с города Алматы. Мен Алматы қаласынан Атыраудағы ағайындарыма қонаққа келдім. Мұнда Ақжайық резерваты бар екенін білдім. Маған өте қызықты болды. Бұл жердің қандай екенін көріп білу, табиғатымен танысу. Міне бүгін сәті түсті. Алматының табиғатымен салыстыруға келмейді әрине, бірақ маған бұл жерде қатты ұнады. Теңіздің ауасы аңқып тұр, тынысын ашылып қалады. Каспийге қарап көкірегім ашылды.
біздің Қазақстанның әрбір бұрышында осындай әсем жерлері жеткілікті ғой. Табиғи қорғалатын қорықтар, саябақтар мен резерваттар табиғатымызды тұмса күйінде сақтауға жасалатын шаралар. Қоршаған орта және ондағы флора мен фауна адамның игілік ішінде қажет. Сондықтан туризм кластерін дамыту экономикамызға да, экологиямызға да зор үлес. Салтанат Мұратқызы, Айбек Ғалымов, Атырау телеарнасы.